Армысыздар құрметті азаттық көрермендері, бүгінгі депутатпен сұхбатымыздың қонағы мәжіліс депутаты, аграрлық мәселелер жөніндегі комитет төрағасы Сапархан Омаров. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Сапархан Кесікбайұлы, өткен жылдың соңында сіздер Қазақстандағы тұңғыш жайылымдар туралы заң жобасын мақұлдадыңыздар. Қазір заң жобасы, қателеспесем, Сенатта. Осы заң жобасы қандай қажеттіліктерден туындап отыр? Және оның бұрынғы жайылымдар мәселесі реттеліп келген жер кодексінен артықшылығы қандай? Бұл жерде біріншіден айта кету керек, Қазақстанда бүгінгі күні 180 миллионнан жоғары жайылымдық жерлер бар. Ол жерлердің бүгінгі күні қолданыста болып отырғаны 80 миллионнан аспайды. Қалған жерлердің барлығы қазір сапасы төмендеген, ол жерлер көбінесе қолданылмайды, ол жерлерде суландырылмаған. Шөптердің сапасын көтеру жұмыстары жүргізілмеген, көптеген мынау қолдағы малдың барлығы өзіміз білеміз, ауылдың айналасында жайылады. Ол ауылдың айналасындағы жайылған малдар сол жерге есептелген нормадан жоғары болғандықтан сол ана жердің бүгінгі күні енді былай турасын айтқанда топырағын шығарып жіберген. Бұл мәселелер негізі ешқандай заңмен бұған дейін қаралмаған. Жер кодексінде қаралған, бірақ енді ол жерде толығымен ашылмаған. Сондықтан осы заңның керектігін түсіне отырып, парламенттің бір топ депутаттары осыдан 3-4 жыл бұрын осындай жайылымдар туралы заңды шығару жөнінде ұсыныс енгізген. Енді бұл заң негізінде бірінші рет шығып отқан заң, ол бірінші рет осы жайылымдарды реттейтін заң. Бұл енді халықтың бүгінгі күні күтіп отырған заңдарының біреуі. Бұл заңның негізгі мақсаты осы біздегі жайылымдарды тиімді пайдалану жағын ұйымдастыру. Осы жайылымдарды пайдалану жөнінде мына мемлекеттік органдардың олардың мына жұмыстарын реттеу. Содан кейін бүгінгі күнде айтып отқан ана жерді тиімді пайдалану сұрақтарын шешу. Енді бұл заңның ең бір жаңадан кіргізіліп отқан жаңалықтарының біреуі бұл мына жайылымдарды пайдалану жұмысы, жайылымдарды бір бөлу жұмыстары. Бұның барлығы жаңағы кім жергілікті атқарушы органдарға, соның ішінде мына өзін өзі басқару органдарына және мына жайылымдарды пайдаланушылардың өздерінің құзыретіне беріліп отыр. Ол солар барлығы бірігіп әр елді мекенде бар малдың басын санап, ол жердегі жердің көлемін есептеп, бар жерлерді қалай тиімді пайдалану жоспарларын өздері ақылдасып бірігіп отырып шешетін болады. Жуырда салық кодексінің 448-ші бабына байланысты бірқатар депутаттар премьер-министрге сауал жолдады. Бұл не сауал? 448-ші бап деген не бап? 448-ші бапқа байланысты ауыл шаруашылық тауар өндірушілері, олар 5 салықтың түрі бойынша жеңілдік алады. Ал енді ол мына өзім сияқты жаңа анау шаруа қожалықтары, жаңа жекелеген қожалықтар, олар бүгінгі күні сол жаңа жеңілдікті алып отыр. Бірақ солардың арасында мынау бірігеміз деген шаруашылықтар болады, жаңа кооператив болады, содан кейін жаңа холдингтер болады. Оның ішінде былай өзінің жұмысын ұлғайтатын қожалықтар болады. Солар бір қожалық екінші қожалықты басқа нәрсемен айналысатын қожалықты ауыл шаруашылығына қаралатын бір жұмыспен айналысатын болса, ол осы жеңілдікке ілінбейді. Ал олар енді бүгінгі күні бізде анау айтып отырмын ғой, мынау шаруалардың бірігуіне кедергі келтіруі мүмкін бұндай жағдай. Бұл сауалда бір жағынан ірі кәсіпкерлердің, ірі холдингтердің мүддесі қорғалып жатқан жоқ па? Жоқ, бұл ірі холдингтер, ол бүгінгі күні бұндай сұрақтардың оларға қатысы жоқ. Бұл сұрақтардың барлығы мына енді бірігіп жатқан немесе енді үлкейеміз деп жатқан кішігірім
қожалықтардың жұмысына кедергі келтіру мүмкіндігі туып жатыр. Бүгінгі таңда Қазақстанда жеке кәсіпкерлерге ауыл шаруашылығымен айналысатын белгілі бір жеңілдіктер қаралған, субсидиялар бөлінеді. Жалпы Қазақстанда қанша субсидия түрі бар? Қандай жеңілдіктер жасалған? Бүгінгі күні Қазақстанда ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілер 35-тен жоғары сандағы мына мемлекеттен қолдау түрлерін көріп отыр. Сол олардың ішінде мына өсімдік шаруашылығына берілетін субсидиялар бар, жаңа мал шаруашылығына берілетін субсидиялар бар. Солардың ішінде мысалы айта кететін болсақ, мына өсімдікте тұқымдық субсидия бар, жанар жағармай алатын субсидия бар. Бұрынғы кезде мына 1 гектарға деген субсидия болатын, ол енді қазір биылғы жылдан бастап ол тоқтатылып, басқа түріне беріледі. Инвестициялық субсидиялар бар. Ал мына аграрлық мәселелер жөніндегі комитет төрағасы ретінде, жалпы Қазақстанда субсидия бөлу, жеңілдіктер жасау саласында жемқорлықтың деңгейі қандай? Қалай айта аласыз? Енді бұл мынау жемқорлық деген өте бір ауыр жағдай. Бұл шынын айтқанда ауру. Енді мысалы мемлекет тарапынан көптеген істер жасалып жатыр бүгінгі күні. Жемқорлыққа қарсы заң қабылданып жатыр. Жемқорлыққа қарсы бізде мемлекеттік орган бар. Жұмыстар жүріп жатыр, бірақ енді мынау адами фактор деген нәрсе бар. Адами фактор деген нәрсе, одан енді біз алыстап кете алмаймыз. Бұл жемқорлықтың жағдайлары бар әр жерде. Енді былай жалпы жемқорлық жүріп жатыр деп айтқан дұрыс емес. Әр жерде бар. Бұл енді жаңа адами фактор. Бұдан кету үшін біз бүгінгі күні мына субсидия беру мәселесін автоматтандыруымыз керек. Адами фактордан шығып кетуіміз керек. Онда әр ауыл шаруашылығы тауарын өндіруші өзінің үйінде отырып, өзінің компьютерімен электронды құжаттарын жібереді. Сол арқылы өзіне тиесілі субсидиясын алып отырады. Бұл жөнінде қазір ауыл шаруашылық министрлігі биылға қаражат алып, жұмыс жүргізіп жатыр. Мен қателеспесем, 1-2 субсидиялар бүгінгі күні электронды түрде беріліп жатыр. Парламентте қаралатын заң жобаларының көбі үкіметпен жасалады, министрліктермен жасалады. Жалпы депутаттардың өздерінің бастамасымен заң жасауға не кедергі? Бұл жерде депутаттардың заң жобасын жасауға кедергі бар деп айтуға да дұрыс емес, өйткені мына парламенттің регламентінің өзінде қаралған, біз депутаттар өздерінің шешімімен кез келген заңның бастамасын жасауға мүмкіндіктері бар. Мысалы, былтырғы жылғы жұмысымызды ала кететін болсақ, біз осы мәжіліс депутаттарының бастамасымен 8 заңға өзгерістер енгізілді. Сол 8 заңға өзгерістер енгізілді, оның ішінде 3 заң жайылымдар туралы заң, сол жайылымдар туралы көптеген заңдарға өзгерістер кіргізу, және мынау волонтерлық жұмыс жөніндегі заң, осы 2 заң бұл жаңа заңдар. Осы мәжіліс депутаттарының бастамасымен жасалған заңдар. Бірақ бір жерде, иә, рас, көптеген заңдар мынау үкімет тарапынан жасалады. Мен ойлаймын, бұның өзі де дұрыс. Өйткені енді әр үкіметтің құрамында кіретін әр министрліктің, әр қызметтің өздерінің жұмысы, ол күндегі жұмысы. Олар күнде араласып отыр. Күндегі шешілмей жатқан сұрақтарды көріп отыр да. Олардың әрқайсының өзінің құрамында өздерінің мынау анализ жасайтын институттары бар. Солар көрсетеді. Сондықтан заң мына толық қанды болып шығу үшін менің ойымша ондай заңдар үкімет тарапынан кіру керек. Рахмет. Құрмет азаттық көрермендері, осымен бүгінгі депутатпен сұхбатымыз тәмам. Сау болыңыздар.